Елімізде 2 миллион бас малмен 3 миллион тонна сүт есептен шығарылады. Мәжілістегі үкімет сағатында ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров осындай мәлімдеме жасады. Айтуынша, статистикалық деректерде Қазақстанда жыл сайын 6,5 миллион тонна сүт өндіріледі делінген. Алайда 180 кәсіпорында оның тек 2,1 миллион тоннасы ғана өңделеді. Ал елдегі шикізат тапшылығы статистикалық деректерді бұрмалаудың нәтижесі. Мұны статистикалық деректерді өз тендіру бойынша арнайы жұмыс тобы анықтаған. Өткен жылы қолайсыз климаттық жағдайларға қарамастан өндіріс көлемінің арту есебінен саланың қалдырауына жол берілмеді. Қайта өндірілген өнімдердің экспорты үлесі 40%-ға жетіп, 2,3 миллиард долларды құрады. Экспортқа шығарылған өндірілген мал шаруашылығы өнімдерінің көлемі 187 миллион ақш долларды құрады. Бұл барлық өндірілген өнім экспортының 8,2%-ын құрайды.